Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы жадыны басқару. Жады мультипрограммалы операциялық жүйе тарапынан мұқият қадағалауды талап ететін маңызды ресурстардың бірі. Бұрынғы операциялық жүйелерде жадыны басқару жай ғана программаларды және оның берілгендерін, деректерін кейбір ішкі жинағыштардан перфоленталар, магнитті ленталар немесе магниттік дискілерді жүктеу арқылы жүргізілді. Мультипрограммалаудың пайда болуымен операциялық жүйелерге бар жадыны бір уақытта орындалатын бірнеше программалардың арасында бөліп беруге байланысты жаңа мәселелер қойылды. Мультипрограммалық жүйеде жадыны басқаруды операциялық жүйенің функциялары орындайды. Олар бос және бос емес жадыны қадағалау, процестерге жадыны бөліп беру және процесс орындалып болған соң жадыны босату, барлық процестерді орындау үшін негізгі жадының көлемі жетпеген жағдайда процестердің берілгендері мен кодтарын оперативті жадыдан дискіге ауыстыру, толық және бөліктеп, және орын босаған уақытта оларды қайтарып алу. Программалар адрестерін физикалық жадының нақты облыстарынан баптау. Процестердің құрылуы кезінде оларға алғаш жадыны бөліп берумен қатар операциялық жүйелер жадыны динамикалық бөлумен де айналысуы керек. Яғни процестің орындалуы барысында қосымша уақыт сұранысын қанағаттандыруы тиіс. Қосымша жадыға деген мұқтаждық өтелген жағдайда ол жүйеге қайтарылады. Кездейсоқ ұзындықтағы жадыны уақыттың кездейсоқ аралығында жалпы жадыдан бөлу оның фрагментациялануына алып келеді. Және осының салдарынан жадыны пайдалану тиімділігі төмендейді. Жадыны дефрагментациялауда жадының бір функциясы болып табылады. Операциялық жүйеге жұмыс істеу барысында жиі процестер мен ағындар, сипаттаушылары, ресурстарды бөліп берудің түрлі кестелері, деректер алмасуын болдыратын процестерді қолданылатын буферлер, синхронизациялаушы объектілер және тағы басқа жаңа қызметтік ақпараттық құрылымдар құруға тура келеді. Осы жүйелік объектілердің барлығы жадыны талап етеді. Кейбір операциялық жүйелерде алдын ала жадының кейбір белгіленген көлемі жүйелік қажеттіліктер үшін қолданылатын қор ретінде сақталады. Ал басқа операциялық жүйелерде жүйелік мақсаттар үшін жадыны динамикалық түрде бөлу сияқты қолайлы тәсілдер қолданылады. Мұндай жағдайда операциялық жүйенің әртүрлі жүйе асты жүйелері өздерінің кестелерін, объектілерін, құрылымдарын және тағы басқа құру барысында жадыны басқарушы жүйе асты жүйесіне сұраныс салады. Операциялық жүйеге жұмыс істеу барысында жиі процестер мен ағындар сипатталушылары ресурстарды бөліп берудің түрлі кестелері, деректер алмасуын болдыратын процестерге қолданылатын буферлер, синхронизациялаушы объектілер және тағы басқа жаңа қызметтік ақпараттық құрылымдар құруға тура келеді. Осы жүйелік объектілердің барлығы жадыны талап етеді. Кейбір операциялық жүйелерде орналастыру барысында алдын ала жадының кейбір белгіленген көлемі жүйелік қажеттіліктер үшін қолданылатын қор ретінде сақталады. Ал басқа операциялық жүйелерде жүйелік мақсаттар үшін жадыны динамикалық түрде бөлу қолайлы тәсілдер қолданылады. Мұндай жағдайда операциялық жүйенің әртүрлі жүйе асты жүйелері өздерінің кестелерін, объектілерін, құрылымдарын және тағы басқа құру барысында жадыны басқарушы жүйе асты жүйесіне сұраныс салады. Жадыны қорғау. Жадыны қорғау операциялық жүйенің орындалып жатқан процестің басқа процеске арналған деректерді жадыдан оқуына немесе жазып алуына мүмкіндік беретін маңызды міндетті болып табылады. Ережеге сәйкес бұл функция аппараттық жадықтармен өзара тығыз байланысқан операциялық жүйенің программалық модульдер арқылы жүзеге асады. Адрестер түрлері, командаларды және айнымалыларды программаның негізгі циклының әртүрлі кезеңдерінде идентификациялау үшін символдық атаулар, виртуалды және физикалық адрестер қолданылады. Символдық атауларды қолданушы программаны алгоритмдік тілде немесе ассемблерде жазу барысында меншіктейді. Кейде математикалық немесе логикалық адрестер деп аталатын виртуалды адрестерді программаны машиналық тілге аударатын транслятор меншіктейді. Жалпы жағдайда трансляциялау кезінде
программаның оперативті жадының қай жеріне жүктелетіні белгісіз болғандықтан транслятор айнымалылар мен командаларға виртуалды шартты адрестерді меншіктейді. Әдетте бұл әдістер үнсіз келісім бойынша саналу арқылы беріледі. Программаның бастапқы адресі нольдік адрес болады. Физикалық адрестер оперативті жадының айнымалылар мен командалар орналасқан немесе орналасатын ұяшықтары нөміріне сәйкес келеді. Адрестер түрлері көрсетілген символдық атаулар, программаның виртуалдық адрестер жиынтығы виртуалды адрестік кеңістік деп аталады. Виртуалды адрестер кеңістігінің диапазоны барлық процестерде бірдей болады. Мысалы, 32 разрядты виртуалдық адрестерді қолданғанда диапазон мына шекаралармен беріледі. Соған қарамастан, әрбір процестің өзіндік виртуалдық адрестері кеңістігі бар. Оны транслятор айнымалыларға меншіктейді және ол программа кодына байланысты болмайды. Жадыны қорғау операциялық жүйенің орындалып жатқан процестің басқа процеске арналған деректерді жадыдан оқуына немесе жазып алуына мүмкіндік бермейтін маңызды міндетті болып табылады. Ережеге сәйкес бұл функция аппараттық жабдықтармен өзара тығыз байланысқан операциялық жүйенің программалық модульдері арқылы жүзеге асады. Дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.